Бүгінгі сабақ маңызды сабақтардың бірі, яғни креатив туралы түсінік. Креатив яғни қандай болу керек бүгінгі сабақта өтетініміз, және де креативтің қандай түрлері бар, креативтің құрылымды қандай болады, креативтің размері, қанша креатив жасауымыз керек, одан кейін баннерная слепота деген бар. Сол туралы өтетін боламыз. Және жалпы креатив бұл рекламаның өтуіне бізге мысалы біз анализ жасаймыз, анализ жасаймыз, оның болін анықтаймыз, аудиторияның қандай аудиторияға жібереміз, соның бәрін анықтап, енді соны біз осы креатив арқылы әдемі түрде көрсетіп, әдемі түрде жеткізе білуіміз керек. Яғни креатив бұл үлкен маңызды бір роль атқарады десек те болады. Ал енді бастайық. Ең бірінші креатив. Креатив бізде рекламаға жіберетін, яғни біздің ол видео түрінде болуы мүмкін, немесе фото түрінде болуы мүмкін. Одан кейін сөз болады, яғни текст арқылы ол жерде мағына жазылу тұрады. Креативті дұрыс жасау жарнаманың өтуіне әсер етеді. Енді өтімді креатив қандай болуы керек? Ең бірінші мақсатты аудиторияның болына, желаниясына решение беріп тұруы керек, өзіне назар аудартуы керек. Одан кейін мақсатты аудиторияны воронканың екінші этабына өтуіне итермелеу керек. Ал енді достар, воронканың екінші этабы дегеніміз ол алдында да айтқандай, ол бізде рекламаны адамдар көреді, одан кейін рекламада тұрады, подробнее бас деп. Сол жерде подробнее басып, не WhatsApp-қа, не дайректке өткені, ол біздің воронканың екінші этабына өткіздіргеніміз, ол бізде сол екен. Енді жалпы креативтің мақсатты аудиторияны воронканың екінші этабына өткіздіру, яғни дайректке жазғыздыру, сайтқа өткіздіру, формаға заявка қалғыздыру, WhatsApp-қа жазғыздыру, немесе біздің клиентіміз целевой только охватын көтеру болса, Instagram-ға өткіздіру, жалпы осы екен. Яғни креативтің мақсаты. Бұл бізде креатив туралы түсінік болды. Енді келесі. Креативтің қандай түрлері бар? Енді түрлерін өтейік. Креативтің екі түрі бар, яғни динамикалық, одан кейін екіншісі статистикалық, ол баннер. Динамикалық дегеніміз, достар, ол кәдімгі видео форматында музыкамен немесе өзіміз озвучка жасап жібергенді, соны біз динамикалық дейді екенбіз. Енді статистикалық баннерлерге тоқталайық. Олар қандай? Оның өзі екіге бөлінеді, простой және де дизайнерлік. Дизайнерлік дегеніміз кәдімгі дизайнерге алып, осылай қылып жасатсаңыздар болады, немесе өздеріңізде жасасаңыздар болады. Бұны дизайнерлік дейді. Екіншісі Instagram желісінде жасалынады, яғни бұны біз простой дейміз. Енді қараңыздар, ең біріншісі опрос ретінде жазылған. Мынау бірінші рекламамыз. Міне қараңыздар, бұның бәрі не арқылы жасалынған? Яғни бұның барлығы да сторис арқылы жасалынған, достар. Таргетолог сливает бюджет, яғни опрос қалдырған сияқты, и соған жауап решение береді. Возьмем ваш проект на ежедневное ведение, всего на связи, даем полученную отчетность и прозрачность показателей рекламы. Плюс разработаем бесплатно рекламную стратегию. Жми подать заявку и заполняй форму. Работаем по договору деп қойған. Міне көрдіңіздер ме? Бұл жерде мысалы клиенттің болін көрсеткен, и соған решение берген, и одан кейін плюс тағы да тегін стратегия жасайтынын айтқан, ол тегін, яғни бұл УТП, Одан кейін мына жерде міне call to action, подать заявку и заполняй форму дегеніміз call to action. Одан кейін мына жаққа тағы да работаем по договору деп жазып қойған. Бұл яғни опрос ретінде жазылған. Екіншісі жай сторис форматында. Нужен таргетолог для инфобизнеса. Бұл уже міне қарасаңыздар, только инфобизнес тегілерді қаратып тұр өзіне. Яғни бұл жерде, достар, только инфобизнесте жүргендерді ғана өзіне қаратып тұр. Яғни инфобизнесте жүрген аудитория ғана бұған қарайтын болады. И мына жерге болен жазып, и бұл уже рекламада несін беріп тұр? Гарантия беріп тұр. Мысалы, 200-ден 10 мыңға дейін бір айда заявка алып келмесем, ақшаңызды қайтарып беремін дейді.
работаю с бюджетами. Міне бұл жерде де міне одан кейін аудиторияны уже воронкадан өткіздіріп тұр достар. Только инфобизнестегілерді қаратып тұр. Инфобизнестегілерді 200 000 мен 10 000 заявка қалайтындарды қаратып тұр. Енді мына жерде 2000 айына $2000 жұмсайтын адамдармен ғана жұмыс жасаймын деп уже сондайларды уже сужать етіп жатыр. Көрдіңіздер ма? Яғни айына өзіне рекламаға $2000 жұмсайтын инфобизнестегі адамдарды іздеп жатыр. Оставляй заявку на бесплатную консультацию. И мына жерде міне несін көрсетіп қойған. Әр лид бірге $14 шыққан, айына $1977 құртылған, кеткен. Міне бұл жай сторис форматында, яғни опрос ретінде жасалған. И одан кейін мына жерде яғни бұл жерде сенімділік ұялатып тұр, ақшаңызды қайтарып беремін деп, 2000 мен 10 000 арасында заявка алып келмесем деп. Міне стористар осылай макеттер міне осылай екі форматта жасалынады екен достар. Енді достар, креативтің құрылымы қандай болады? Ең бірінші ол мықты офердан тұрады. Бастапқы 3 секундта целевая аудиторияны ұстап қалу керек. Мысалы, мен қалай Гуччидің рекламасын Прадаға ұрладым десек, бәріміздің назарымыз аударылады ғой. Сол сияқты бұл жерде бастапқы 3 секунд целевой аудиторияны ұстап қалу керек. И сіз рекламаны кімге жіберіп жатсыз, соған да байланысты. Алдында мен сізге креативтің құрылымында да көрдіңіздер ғой, сабақты қайталап көресіздер. Еще қалай мысалы, целевой аудиторияңыз кім, соларды ұстауымыз керек. Мебель жасайтын кәсіпкер, немесе инфобизнес саласында айына 200 000 мен 10 000 заявка қалғанын қалайсың ба деген сияқты, ол целевая аудитория кімге керек, сол адамдар қарайды, назар аударады. Одан кейін описание, яғни бұл жерде описанияда больно решение тұруы керек. Одан міндетті түрде call to action, подробнее баз, дайректке қалдыр, форманы толтыр, Instagram парақшаға өт деген сияқты, олардың бәрі call to action'дар. Келесі, креативтің размері қандай? Өздеріңіз білетіндей, бізде екі размер бар: лента и stories. Stories, рилсқа қарағанда лентамыз кішірек болады. Міне размерлері, міне осылай скриншот жасасаңыздар болады, және де жазып алыңыздар. Бұл да сіздерге керек болады. Келесі, қанша креатив жасалыну керек? Яғни, қанша креатив жасалатыны ол клиенттің қойған бюджетіне байланысты. Ең бірінші, клиенттің бюджеті қанша, и целевая аудиторияны сіз қанша сегментке бөлдіңіз. Яғни, оның сегменті көп болса, әрине көбірек бюджет керек. И оған көбірек бюджет клиент құю керек. Целевая аудиторияның боль желаниясы қанша, соған байланысты. Бастапқыда кем дегенде 3 креативпен бастасаңыздар болады. Үшеуі бірақ 3 түрлі болуы керек. Біреуі болын жапса, екіншісі желаниясын жабатындай, немесе басқаша қылып көріңіздер. Барлығына да боль желаниясын бірдей қылып, бірақ біреуіне макет түрінде, біреуіне видео түрінде, біреуіне басқаша бір макет жасап, бір-біріне бірақ ұқсамайтындай. Әртүрлі анализдермен тест жасап көрсеңіздер болады. Келесі, енді баннерная слепота дейді. Ол дегеніміз қандай? Мен сіздерге былай десеп өтейін. Ол минимализм дизайнда болады. Необычный креативтер арқылы и дәл целевая аудиторияны қарату мақсатында жасалынады. Ол, мысалы, қараңыздар, привет, я стул, ищу себе хозяев, чтобы гладили меня по мягкой и бархатистой спинке. Свайпни, чтобы приютить меня дейді. Бұл бізде баннерная слепота. Міне, яғни креативтің құрылымы, креатив туралы, яғни түсінік дегеніміз жалпы осы достар. Алдыңғы сабақтарда триггер, офер, солардың барлығында өтетін боласыздар. Бұл сабақты да міндетті түрде жазып алыңыздар. Келесі сабаққа дейін сау болыңыздар.